Табигаттың тосын мінезі. Түркістан облысында төпілеп жауған нөсер жұртты әбігерге салды. Тасқыннан 100-ден астам ауланы су басып, Қазығұрт ауданында 18 отбасы қауіпсіз жерге көшірілді. Ал Сарағаштың Бағыс ауылында бөгет бұзылып, орталықпен жалғайтын күре жол опырылып, қозғалыс шектелген. Күн жауып кеткен соң үйге кірген Бүрейлжан артынша іштен шыға алмай қалды. Әп-сәтте тізеге жеткен су сыртқы есікті екпінімен аштырмай тастаған. Арғаны шығылмай қалдық. Кішкентай балдар бар, бәрі жылап кетті. Кейін бала кеп анаға көрсетті. Ұят болса да мен арқалап асфальтке шығарды бәрімізді балдар. Суға қарасаң басың айналады ғой. Арыны қатты ағыс Қазығұрттағы 18 үйдің табалдырығынан өтіп төрге ұмтылған тағы 44 ауланы көлкіген су ортасында қалдырды. Тасқын Жіңішке ауылын қос бүйірден қысты. Жұрт батыстағы жайылымнан келген ағын судың алдын бөгей алмай жатқан кезде күншығыстан жойқын ағыс келіп қосылды. Салдарынан осы маңдағы тұрғын үйлердің ауласы мен есік алдындағы сарайлар бел орға дейін суға толып қалды. Сарапханадағы ауызашарға жиналған жұрт та бұл сәтте үрейі қашып дүрлігіп кетті. 75 жастағы әжені жұрт сыртқа әрең көтеріп шығарып туыстарына арқалатып жіберді. Ал қалғандары терезеден асып түсіп жайылып қашты. Адамдар жан сауғалап жүргенде асау ағыс 300-ден астам төрт түлікті ағызып әкеткен. Қырылған малдың 250-дейі сарапханадағы шопанның қорасына тұрған. Жұрт көктем шыға қолындағы қой ешкісін малшылықпен нәпақа айырып жүрген осы азаматқа сеніп тапсырған екен. Сумен бірге ағып келдім мына жерге дейін. Сөйтіп есікті зорға аштым. Барын алдым, берін алдым, шығара алмадым. Біраз ағып кетті. Сөйтіп мына дуалды бұзып, осыдан тірілерін шығардық амалдап. Ветеринар мамандар өлген малды санап тізімге алып жатыр. Қираған баспана мен бүлінген заттарды анықтау үшін комиссия жасақталды. Бұдан бөлек жаңағы оқиға орын алған ауыл әкімдіктерінде арнайы жұмысшы тобын құрдық. Барлып сол шығындардың бәрін нақтылап құжаттарымен рәсімдеу бойынша. Бюджеттен бола ма, болмаса басқа да қаржы көздерінен бола ма, біз енді ол кісілердің шығынын өтеп беруге тиісті деңгейде жұмыс атқаратын боламыз. Табиғат апаты егістікті де тып-типыл етті. Пилонка дарбілеккеміз, жағдай мынандай болып тұр. Сондай тасқын қазақ-өзбек шекарасының шебіндегі Бағыс елді мекенінің маңындағы Газалкен су реттегіш бөгетін бұзып кетті. Онымен қоймай ауылды орталықпен жалғайтын жол да жарамсыз күйге түсті. Қазір оларды қайта қалпына келтіріп жатыр. Түркістан облысынан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.